Менің депутаттық сауалым Қазақстан Республикасы премьер-министрінің бірінші орынбасары Склярға жолданады. Құрметті Роман Васильевич, бүгін менің депутаттық сауалым Қазаққаз ұлттық компаниясы акционерлік қоғамы және Қазтрансгаз аймақ акционерлік қоғамы тарапынан тұтынушылар мен кәсіпкерлердің құқықтарын бұзу деректеріне байланысты болуда. Осындай жағдай Түркістан, Қызылорда, Жетісу облыстар мен Астана, Шымкент қалаларының тұрғындарының тарапынан Қазтрансгаз аймақ табиғи газға қосудың заңсыздарға қатысты орын алған. Ал бұл жағдайларға байланысты Бірлік газ қауымдастығының шағымы негізінде жоғарғы сот шешімі арқылы газға қосу тартымын реттеуге пуск подключения қол жеткізілді. Яғни заңға сай тегін жүзеге асыруда. Яғни Қазтрансгаз аймақ техникалық шарт формасының қолданысындағы заңға сәйкестірілді. Осы жоғарыдағы сот шешіміне дейін техникалық шарт беру заңдылығы Қазақстан Республикасының табиғи монополиялары туралы заңының 8-ші бабының негізінде Қазақстан Республикасы ұлттық экономика министрлігінің 5 қаңтар 2021 жылы 2-ші бұйрығымен газбен жабдықтау саласын жерлерге қосуға арналған техникалық шарттардың үлгісі нысан бекітілсе де Қазаққаз ұлттық компаниясы мен Қазтрансгаз аймақ акционерлік қоғам бұл талапты сақтамай өз ойларынан келген заңсыз талаптарын мәжбүрлеп тұтынушылар мен кәсіпкерлерге төлетіп отырған. Жоғарыда аталған облыстар мен қалалардан басқа аймақтарға әр абоненттің орта есебінен 20 мың мен 40 мың теңге арасында қаржы талап етіп төлеткен. Тек Түркістан облысы бойынша қысқа ғана мерзімде есептелген заңсыз алынған сумма 125 миллион теңге. Ал заң талаптарына сай соңғы 3 жылда есептегеннің өзінде миллиардтаған заңсыз алынған қаржы қайтарылуға жатады. Ал аталған заңның 26-шы бабына сай монополия субъектілеріне қосымша талап белгілеуге тыйым салынған, бірақ жоғарғы сот шешімі шықса да Қазақстанның өзге өңірлерінде заңсыздықтар жалғасуда. Бірыңғай тәртіпке қол жеткізілмей келеді. Зардабын қарапайым халық пен кәсіпкерлер көруде. Кәсібін бастамай жатып мұндай кедергілерге ұшыраған кіші кәсіпкерлер кәсіпкерлікті бастамай жатып тоқтатуға немесе заңды бұзу арқылы жасырын жұмыс жүргізуге мәжбүр. Газға қосу тәртібін пуск подключения бойынша Қазақстан Республикасының газ және газбен жабдықтыру туралы заңның 24-ші бабына сай газ тұтынушыға қосу газ таратушы мекеме өз есебінен тегін жүзеге асыру тиіс болса, Қазаққаз ұлттық компаниясы мен Қазтрансгаз аймақ бұл қызмет үшін заңсыз қаржы жинауды тоқтатар емес. Негізсіз және заңсыз қаржы жинауды. Бірнеше жылдар бойы Қазтрансгаз аймақ акционерлік қоғам тарапынан болып жатқан заңсыздықтары барлық құзыретті органдардың назарына жеткіздік. Алайда осы күнге дейін бір шешім болған жоқ дейді халық. Осындай келеңсіздіктерге тосқауылар қашан болады екен? Құрметті Роман Васильевич, елімізде газ саласын реттеу үшін түбегейлі өзгерістер қажет. Бүгінгі бақылаушы органдардың ұстанымын өзгертіп, тұтынушылар мен кәсіпкерлердің құқықтарының қорғалуына бағытталған кешенді шаралар қолданып, газ саласында қатысты заңдардың орындалуын бірнеше кезекке қою қажет. Атап айтқанда, бірінші, Қазақстан Республикасының ұлттық экономика министрлігінің газ саласына қатысты техникалық шарт үлгісі заңға сәйкес орындалуы қажет. Екінші, тұтынушыларға газды қосу тегін болуы қажет. Үшінші, тұтынушылардан сараптама қорытындысын заңсыз талап етілмеуі қажет. Сауалға заңды белгілеген мерзім жауап беруіңізді сұраймын. Құрметпен Аманат фракциясының депутаттары Қырықбаев, рахмет.